Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы диплом жұмысы. Жоспар бойынша екі сұраққа тоқталатын боламыз. Диплом жұмысын рәсімдеу тәртібі және диплом жұмысын қорғауға ұсыну тәртібі. Диплом жұмысын рәсімдеу тәртібі. Жалпы диплом жұмысын компьютерде принтер арқылы А4 форматта қағаздың бір жақ бетіне бір интервал сақтай отырып орындалады. Шрифттің көлемі, яғни қалыпты, стандартный, кегл 14-ші шрифтпенен. Диплом жұмысының мәтіннің жан-жағынан қалдырылатын ашық орындардың өлшемдерін сақтап отыру керек. Яғни сол жақтан 30 мм, жоғары жағынан 20 мм, оң жақтан 10 мм және төменгі жағынан 25 мм. Айқындалып назар аударылатын терминдерге, формулаларға, теоремаларға, компьютерлік жағдайлардағы түрлі гарнитуралар, шрифттерді пайдалануға рұқсат беріледі. Диплом жұмысының орындау тәртібіне қарамастан, басылған мәтіннің сапасы мен иллюстрацияларды, кестелердің рәсімделуі электронды есептеуіш машинадан басып шығарған кездегі айқындығы талапты қанағаттандыруы тиіс. Диплом жұмысын әзірлеу барысында көрінген қателер және графикалық дәлсіздіктерді тазартқышпен немесе ақ бояумен бояу арқылы түзетуге және сол жерге машинамен басылған әдіспен немесе қара сиямен немесе қара тушпен қолжазба түрінде түзетуге рұқсат беріледі. Диплом жұмыстағы тегі, мекеменің, ұйымның, фирманың аттары, өнімнің аталуы және басқа да жалпы есімдер атаулары түпнұсқа тіліне келтіріледі. Диплом жұмысының құрылымдық элементтерінің атаулары, яғни мазмұны, нормативтік сілтемелер, анықтамалар, белгілеулер мен қысқартулар, кіріспе, қорытынды, пайдаланған әдебиеттер тізімі құрылымдық элементтердің басында жазылуы тиіс. Диплом жұмысын бөлімге және бөлімшелерге бөлу қажет, әрбір бөлім және бөлімше айықталған ақпараттан тұруы қажет. Бөлімдердің атаулары диплом жұмысының тақырыбын ашып көрсетуі, ал бөлімшелердің атаулары өзі сәйкес бөлімінің тақырыбын ашып көрсетуі тиіс. Диплом жұмысының беттерін араб сандарымен нөмірлеу қажет. Беттің нөмірі қағаздың төменгі жағының ортасында нүктесіз қойылады. Титул беті жалпы беттердің нөмірленуіне қосылады, титул бетіне нөмір қойылмайды. Жекелеген беттерге орналастырылған иллюстрациялар және кестелер диплом жұмысы беттерінің жалпы нөмірлеріне қосылады. А3 форматта парағындағы иллюстрациялар кестелер бір бет ретінде есептелінеді. Диплом жұмысының бөлімдерін барлық құжаттың өн бойында абзацтан кейін араб сандармен белгіленіп, нүктесіз қойылған реттік нөмірлер болуы қажет. Бөлімшелер бөлімдер аясында нөмірленуі қажет. Бөлімше нөмірі нүктемен бөлінген бөлім мен бөлімше нөмірлерінен тұрады. Бөлімше нөмірінен кейін нүкте қойылмайды. Бөлімдер екі немесе бірнеше бөлімшеден тұрады. Диплом жұмысының әр бөлімі жаңа парақтан, яғни жаңа беттен басталуы қажет. Бір бөлімнің ішіндегі бөлімшелер бір-бірінен мәтіннен екі жол төмен түсіріліп бөлінеді. Диплом жұмысының беттері және қосымшасы диплом жұмысының құрамына кіретін барлық беттерінде нөмірлері болуы қажет. Диплом жұмысындағы иллюстрациялар, яғни сызбалар, карталар, схемалар, кестелер, диаграммалар, суреттер бірнеше немесе келесі беттердегі екендігі ескертілген мәтіннен кейін орналасуы керек. Яғни иллюстрациялар компьютерлермен де түрлі түсті жолмен де орындалуы мүмкін. Барлық иллюстрацияларға сілтемелер болуы қажет. Диплом жұмысында орналасқан сызбалар, кестелер, диаграммалар, схемалар, иллюстрациялар, конструкторлық құжаттардың бірыңғай жүйесі мемлекеттік стандарттың талаптарына сай болуы тиіс. Яғни қосымшадағы иллюстрациялардан басқа иллюстрациялар араб сандармен басынан аяғына дейін нөмірленуі тиіс. Егер сурет біреу болса, онда ол сурет бір, сурет немесе сурет сөзі және оның аталуы жолдың ортасынан жазылуы тиіс. Иллюстрацияларды бөлімдер шеңберінде, яғни ішінде нөмірлеуге болады. Мұндай жағдайда иллюстрациялар нөмірі нүктемен бөлінген бөлімнің нөмірі мен иллюстрациялық реттік нөмірінен тұрады. Мысалы, сурет 1.1. Иллюстрациялардың қажет болған жағдайда атаулары мен қоса түсіндірілетін мәліметтері болуы мүмкін сурет астындағы мәтін. Бұл жағдайда былай жазылады. Сурет 1 беттің құрылымы мысалы.
Иллюстрацияларға сілтеме жасау барысында нөмірлеуге екінші суретке сәйкес деп жазу қажет. Басынан аяғына дейін, ал бөлім бойынша нөмірлеуде 1.2 суретіне сәйкес болуы тиіс деп жазу қажет. Кестелер көрнекілік ретінде және көрсеткіштерді салыстыру мақсатында қолданылады. Кестелердің атаулары оның мазмұнын ашу керек. Құжаттың бірінші бөліміндегі бөлімшенің нөмірленуі, құжаттың екінші бөліміндегі бөлімшенің нөмірленуі дәл қысқаша болуы тиіс. Кестелердің атауын кестеден жоғары, жолдың менінен абзацтан кейінгі кесте бір сөзінен соң келесі жолға орналастыру керек. Кестені өзі ескертілген мәтіннен кейін орналастыру қарастырылады. Барлық кестелерге диплом жұмысында сілтемелер болуы тиіс. Сілтеме қоюда кесте деп нөмірлері көрсетіліп жазылуы қажет. Бөлімдер ішіндегі кестелерді нөмірлеуге рұқсат беріледі. Мұндай жағдайда кестелер нөмірі нүктемен бөлінген бөлімнің нөмірінен және кестенің реттік нөмірінен тұрады. Кесте жолдары және графа атаулары жекеше түрде бас әріппен жазылады. Ал графаның тақырыпшалары, егер тақырыпша бір сөйлемнен тұрса, тармақша әріптермен, немесе егер олар бір дербес мағынаға ие болса, бас әріппен жазылады. Кестенің тақырыбы мен парақшасынан кейін нүкте қойылмайды. Кестелердің сол жағынан, оң және төменгі жағынан ережедегідей сызықпен шектелуі тиіс. Кестелердің шрифт мөлшерін мәтіндегіден кем алуға рұқсат беріледі. Яғни, мысалға 14-ші шрифт болса, 12-ші шрифтпен жазуға болады. Графалардың аты ережедегідей кесте жолына қатарлас жазылады. Қажет болған жағдайда графалардың атын перпендикуляр орналастыруға рұқсат етіледі. Кестенің басы кестенің қалған бөлігінен жеке сызықпен бөлінуі тиіс. Ескерту сөзі абзацтан бас әріптен жазылуы және сызылмауы тиіс. Егер мәтін мазмұнына кесте немесе графикалық материалдарға түсінік не анықтамалық мәліметтер қажет болса, дипломдық жұмысқа ескерту енгізіледі. Ескерту қатысты мәтіннен графикалық материалдардан кейін немесе кестеге орналастырады. Егер ескерту біреу болса, онда ескерту сөзінен кейін сызықша қойылып, ескерту бас әріппен жазылады. Бір ескерту нөмірленбейді. Бірнеше ескертулер араб сандарымен рет-ретімен нүктесіз нөмірленеді. Кестелер бойынша ескерту кестенің аяқталуын білдіретін соңғы сызықтың үстінен жазылады. Формулалар мен теңдеулер мәтіннің басқа жеке жолға бөліп көрсетіледі. Әрбір формулалар және теңдеулердің жоғары және төменгі жағынан бос, бір жолдан кем емес орын қалдыру қажет. Егер теңдеу бір жолға сыймаса, онда ол теңдеу теңдік таңбаларынан кейін, немесе қосу белгісінен кейін, алу, көбейту, бөлу, немесе математикалық белгілерден кейін көшірілуі тиіс. Және келесі жолдардың басында таңба тағы қайталанады. Символдар мен сандық коэффициенттердің мағыналарын түсіндіру формулаға сәйкес келтіріліп, формулада берілген бірізділікпен жүргізілуі керек. Диплом жұмысындағы формулаларды реттік нөмірлермен нөмірлеу барлық жұмыс шегінде дөңес жақшаға алынып, араб әріптерімен оң жақ шетте бір жолда қарастырылады. Мәтіндегі формулалардың реттік нөміріне сілтеме жақшаға алынып жасалады. Мысалы, нөмірі бірінші формулада. Бөлімше шегінде ішіндегі яғни формулаларды нөмірлеуге рұқсат беріледі. Мұндай жағдайда формула нөмірлері нүктемен бөлінген бөлімнің нөмірлері мен формулалардың реттік нөмірінен тұрады. Мысалы, 3.1. Пайдаланған дерек көздеріне сілтемелер квадратты яғни тік жақшаға алынады. Дерек көздері туралы мәлімет диплом жұмысының мәтініндегі дерек көздерінің сілтемелерінің жасалу реті бойынша орналасу керек және абзацтан кейін араб сандарымен нүктесіз нөмірленеді. Қосымшалар осы диплом жұмысының жалғасы ретінде келесі парақтарда рәсімделеді. Диплом жұмысының мәтінінде барлық қосымшаларға сілтеме болуы тиіс. Қосымшалар мәтіндегі сілтемелердің ретіне қарай орналасады. Әрбір қосымша жаңа беттен басталып,
қосымша сөзі мен атауы беттің жоғарғы жағының ортасында орын көрсетілуі тиіс. Қосымшаның аты болу қажет. Ол жеке жолға мәтінге симметриялы түрде бас әріппен жазылады. Егер дипломдық жұмыс бір қосымшадан тұрса, онда белгілемей жіберіледі. Қосымшалардың диплом жұмысының қалған бөлімдерімен басынан басталатын ортақ нөмірлері болуы тиіс. Дипломдық жұмысты қорғауға ұсыну тәртібі. Дипломдық жұмыс алдын ала қорғаудан өту үшін шығарушы кафедраға тапсырылады. Дипломдық жұмысты алдын ала қорғау кафедраның ашық отырысында студенттердің және міндетті түрде ғылыми жетекшілерінің міндетті түрде қатысуларымен және қажет болған жағдайда ғылыми консультанттардың қатысуымен өткізіледі. Алдын ала қорғау кафедра отырысының хаттамасымен рәсімделеді. Алдын ала қорғаудан ойдағыдай өткен, қойылған талаптарға сәйкес рәсімделген, аяқталған дипломдық жұмыс ғылыми консультант пен студенттің қолы қойылып, ғылыми жетекшіге ұсынылады. Ғылыми жетекші диплом жұмысына жазбаса сын пікір жазады. Диплом жұмысы қабылданған жағдайда ғылыми жетекші оған қол қойып, және қорғауға жіберілгендігі туралы жазбаша пікірмен бірге кафедра меңгерушісіне ұсынады. Диплом жұмысы қабылданбаған жағдайда ғылыми жетекші оған қол қоймайды, бірақ жазбаша сын пікір жазады. Диплом жұмысының қорғауға жіберілмегендігі жөнінде өзінің жазбаша сын пікірін жазады. Осы материалдардың негізінде кафедра меңгерушісі диплом жұмыстан нақты соңғы тұжырымын шығарады да оны титул бетіне жазады. Егер кафедра меңгерушісі студенттік диплом жұмысын қорғауға жіберуге болмайды деп шешсе, бұл сұрақ студент пен ғылыми жетекшінің қатысуымен кафедра отырысында қаралады. Кафедра отырысының хаттамасы жоғарғы оқу орнының ректорына бекітілуге ұсынылады. Шығарушы кафедраның қорғауға ұсынған диплом жұмысы пікір жазу үшін факультет деканына жіберіледі. Шығарушы кафедра меңгерушісінің өндіріс және ғылыми ұйымдардың мамандары арасынан ұсынған пікір жазушылардың тізімі ректордың бұйрығымен бекітіледі. Пікір жазушылар ретінде басқа жоғарғы оқу орындарының профессорлары, доценттер, оқытушылары қарастырылады. Пікір жазушылардың базалық жоғарғы бөлім болуы тиіс, немесе қорғалатын диплом жұмысының профиліне сәйкес ғылыми атағы, ғылыми немесе академиялық дәрежесі болуы тиіс. Пікір жазушы диплом жұмыста жазбаша пікірін ұсынуы қажет, онда тақырыптың өзектілігі, жаңашылдығы және практикалық маңыздылығы, тақырыптың маманның кәсіби даярлығына, берілген ғылыми академиялық дәрежесі мен берілген біліктілігіне сәйкестігі, жүргізілген зерттеудің дербестігі, қорытынды мен ұсыныстардың барлығы, мәселелердің шешілуі және зерттеудің аяқталуы дәрежесі көрсетіледі. Пікірде балдық рейтингтік әріптік жүйе бойынша бағасы және академиялық дәрежесі мен квалификациясы берілу мүмкіндігі көрсетілген дәлелді қорытынды беріледі. Ғылыми жетекшінің қорғауға жіберілген, бірақ пікір жазу үшін F, яғни қанағаттанарлықсыз деп бағалаған диплом жұмысы жалпы жағдаймен қорғалады. Факультет деканы шығарушы кафедраның меңгерушісі мен диплом жазушы студентті жазылған пікірмен қорғауға бір күн қалғанда таныстырады. Диплом жұмысының пікірі және сын пікірімен қоса мемлекеттік аттестация комиссиясына қорғауға жібереді. Диплом жұмысын қорғау студенттің қалауы бойынша қазақша немесе орыс тілдерінде жүргізіледі. Студент кафедраның ұсынысымен диплом жұмысының қорғауда таныстырылып, және шетел тіліндегі сұрақтар қоюға болатын шетел тіліндегі қысқаша мазмұнын таныстырады. Дипломдық жұмысты қорғауда электрондық қорларды мультимедиалық тұсаукесер ретінде тұтас техникалық қаражат базасында және ақпарат қатынас саласында жетістікке пайдалануда жүзеге асыруға болады. Бекіту сұрақтары. Диплом жұмысын рәсімдеу тәртібі қандай? Диплом жұмысын қорғауға ұсыну тәртібі қандай? Диплом жұмысын қандай жағдайда қорғауға жіберілмейді? Қолданылған әдебиеттер.